Облыс әкімдігі фармацевтикалық қызмет субъектлері мен дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың бағасын жыл аяғына дейін ұстап тұру жөнінде келісім шартқа тұрды. Аталмыш құжат аясында өңірдегі дәріханалардың барлығында жоғары сұранысқа ие 200 аталымдағы дәрі-дәрмек бекітілген баға бойынша сатылады. Айта кеткен жөн, мұндай шара осы күні барлық аймақтарда қолға алынды. Бүгінде қаржылық дағдарыс валюталардың тұрақсыздығы фармацевтика саласына, дәлірек айтқанда дәрі-дәрмек бағасының құбылуына әкеп соғуда. Ал бұл бірінші кезекте қарапайым тұрғындардың қалтасын қағады. Сондықтан облыс әкімдігі осы саланың мамандарымен жақында дәрілік заттардың бағасын жыл аяғына дейін ұстап тұру жөнінде келісімге келді. 6 апреля текущего года между... Сәуірдің 6-сы облыс әкімдігі фармацевтикалық ұйымдардың солтүстік Қазақстан қауымдастығы, денсаулық сақтау басқармасы, медициналық және фармацевтикалық қызметті бақылау комитетінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті және фармацевтикалық қызмет субъектілері дәрілік заттардың және медициналық мақсаттағы бұйымдардың бағасын ұстап тұру жөніндегі ынтымақтастық туралы меморандумына қол қойды. Осылайша тұрғындар арасында жоғары сұранысқа ие 200 аталымдағы дәрі-дәрмектің бағасы өспейтін болады. Бүгінде жасалған меморандумға сәйкес, өңірдегі 141 фармацевтикалық қызмет субъектілері 200 аталымдағы дәрі-дәрмектің бекітілген бағасын жыл аяғына дейін өзгертпеуге келісті. Соның бірі Интертич жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Өңірдегі Сердечная мен Биосфера дәріханалары осы серіктестіктің иелігінде. 200 позиций. Бізде жыл аяғына дейін 200 аталымдағы дәрі мен медициналық бұйымдардың бағасы өзгермейді. Менің ойымша меморандумның жасалғаны дұрыс болды. Өйткені әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен жалақысы төмен адамдардың ақшасы қымбат дәрілерді алуға жетпейді. Бұдан бөлек департаменттегілер өңірдегі дәріханалардың қызметін ұдайы бақылауда ұстап, дәрілік заттардың сапасы мен оның құнына мониторинг өткізіп тұрады. Жыл басынан департамент фармацевтикалық қызмет субъектілеріне 15 тексеріс өткізді. Оның екеуі жоспарлы, қалғаны жоспардан тыс, яғни тұрғындардың шағымы негізінде жүргізілді. Сондай-ақ біз тексерісті қалалық, облыстық прокуратураның сұранысы бойынша жүргіземіз. Нәтижесінде жыл басынан 5 әкімшілік хаттама толтырылды. Мысалы, бір фармацевт жарамдылық мерзімі өтуге бірнеше күн қалған көз тамшысын зейнеткерге сатып жіберген. Препарат арзан емес, 1000 теңге тұратын. Біз сол дәріханада тексеріс жүргізіп, қателік жіберген маманды әкімшілік жауапкершілікке тарттық. Өңір фармацевтері дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың бағасын жыл аяғына дейін қадағалап отырмақ. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.